Қазақстан астында өтетін ертеңгі саяси жиынның салмағын оған қатысушы лидерлердің санына қаңғаруға болады. Құрметті қонақтардың арасында Тәжікстан Республикасының президенті Эмомали Рахмон да бар. Бүгін ол да елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен кездесу өткізді. Өз сөзінде кеңес отырысына арнайы шақырылған үшін алғысын білдірді. Және елбасының қазақ халқы үшін атқарған жұмысын, көреген саясатын жоғары бағалайтын айтты. Ал Нұрсұлтан Назарбаев қазақ-тәжік арасындағы экономикалық, саяси, сауда байланыстарын нығайту бүгінгі күні өзекті екеніне тоқталды.